Оралдағы оқушылар сарайы ел тәуелсігінің 25 жылдығына орай пайдалануға берілген болатын. 4000-ға жуық оқушыға жан-жақты тәлім тәрбе беріп, өнерге баулып отырған орталық 16 желтоқсанда қос бірдей мерейтойды атап өтпек. Оқушылар сарайының 5 жылдығы мен тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойы тұспа-тұс келіп отыр. Жұмадағы жарқын сюжеттер топтамасы Оралдағы білім мен өнер ордасының бүгінгі тыныс-тіршілігіне арналады. Сән салтанаты келіскен оқушылар сарайы қаламыздағы ең ірі қосымша білім беру ұйымы. Қиялын қияға шырып, жаны сүйген сүйікті ісімен айналысатын оралдық оқушылардың арман баспалдағы дәл осы жерден бастау алады. Бүгінде мұнда 4000-ға жуық баланы қамти отырып, 5 түрлі бағытта жұмыс жасайтын 77 үйірме бар. Оқушылар сарайының тәрбиеленушілері бас аяғы 5 жыл ішінде ауыз толтырып айтарлық жетістікке жетті. Ең көп қатысатыны әрине бұл бокс орталығы бізде. Данияр Елюсеновтың атындағы үлкен бокс орталығы бүткіл республикаға мәлім бұл жердегі жетістіктер. Соның ішінде күні кеше мына Азия чемпионатында күміс жүлдегер болған біздің мақтанышымыз Даниял Сабит. Сонымен қатар самбо үйірмелерінде балалар өте көп, жетістіктері көп. Соның ішінде мына Юлия Чеботареваны айта аламыз. Күні кеше ол да алтын жүлдегер болып қайтты. Күні кеше мына батыстық гимнастиканың үлкен жетістікке жеткен 11 жастағы Ислам алтын медальмен оралды Бакудан. Ол үшін барлығымызда қуандық. Сабақтан бос уақытта пайдалы дүниемен айналысқысы, бос уақытын тиімді жұмсағысы келетін оқушылар үшін барлық жағдай жасалған. Аумағы ат шаптырым ғимаратта бокс, жеңіл атлетика, футбол алаңдары, теннис, акробатика, фитнес залдары, бассейн мен қысқы бақ, планетарий залы мен мұз айдыны, атриум холл мен асхана бар. Бұл аз десеңіз оқушылар театры, медиа және этно орталықтар, заманауи технологиялармен жабдықталған түрлі зерттеу бөлмелері де бар. Бұл бізде жасыл желек шөп, газон трава. Мұны біз 15-20 күнде өстіріп шығамыз. Мынау міне дәні. Бұл дәнде дәнін алып 7-8 сағатқа жуып қойып, ыдысқа осын суын төгіп тастап, 5 күнге осылай салып қоямыз ыдыстың өзіне. Осын бетін жауып салып қойғаннан кейін ол өскін береді. Өскін бергеннен кейін оны 5 күннен кейін ыдыстың астын тесіп, үстіне осындай мата салып дәнді осыған саламыз. Содан кейін бетін дымқылдап тұрамыз. Себебі ол шөп суды жақсы көреді. Бұны деген топырақсыз өсіріп, көріп бастады, ол өседі екен, соны зерттедік. Әли Ислам Құрманғалиевтің оқушылар сарайына келіп жүргеніне 4 жылдан асқан. 12 жасар жасөспірім барлық бос уақытын робототехника үйірмесіне арнайды. Арманы ауыр қол еңбегін жеңілдететін түрлі техника жасап шығару арқылы адамдарға жәрдемдесу. Робототехника маған өте қатты ұнайды. Мен жаңа-жаңа білімдер алып жатырмын. Көптеген жарыстарға барып, көптеген орындар алып келіп. Құмның үстінде жүретін машина, судың үстінде жүретін машина, және де жарыстарға қатысатын машиналар құрастырдым. Болашақта мен мұғалім, IT мұғалім болғым келеді. Оқушылар сарайы ашылған күннен бастап түрлі шығармашылық кездесулер, тақырыптық көрмелер, шеберлік сыныптары, байқаулар мен спорттық сайыстар ұйымдастырып келеді. Мұндағы үйірмелердің 80%-ға жуығы тегін. Ата-аналарға үлкен бір көмек деп санаймын. Көптеген балдар мына 5 жыл қатарынан жүр біздің үйірмемізде. Және бір бала бір үйірмеге ғана емес, бірнеше үйірмелерге қатыса алады. Тек қана 20% ақылы түрде, бұл енді заман талабына сай, бассейн үйірмесі ақылы түрде, ағылшын тілі үйірмесі және мектепке дейінгі даму орталығымыз бар. Қазір сұранысқа ие болып отырған балапан деген, солар мінекей ақылы түрде жүреді. Оқушылар сарайы ұжымы 5 жылдық мерейтойға толағай табыспен жетіп отыр. Жақында ғана Мақашев атындағы театр ашылды. Қала мектептерімен белсенді жоба аясында тығыз әріптестік орнатып, еріктілер лигасы виртуалды әлем орталығы аясында жұмыс істеуде. Тәрбие мен өнер ордасының болашаққа жоспары көп. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.